Оңтүстік Астана тек қаржыған емес қылыми орталыққа айналуда. Инновациялық жобалар жүзеге асып, өндірілген өнім тұтынушылардың қолына жетті. Оның ішінде тұрмысқа және өндіріске қажетті құрылғылар бар. Тек өткен жылдың өзінде 700-ге таяу жоба іске қосылды. 2014 жылға атқарылуы керек жобалар саны 130-ға жетеді. Ал 2014-2015 жылдары іске асатыны 142-ні құрайды. Алматының атын әйгілейтін тағы бір жоба Алатау ауданында бой көтеретін индустриалды аймақ. Оған өткен жыл аяқталмай жатып ақ 160-тан астам кәсіпорын өтінім беріпті. Онда өндірістің 7 бағыты таңдалған. Ал бұдан басқа бірнеше ірі жоба қолға алынбақшы. 2014 жылы «Аврора» жобасы қолға алынбақ. Мұнда залалсыздандыру өніміне байланысты 120 жаңа жұмыс орнын құруға 280 миллион тенге алынады деген жоспар бар. Сонымен қатар тағы да 5 жоба алдағы 3 жыл ішінде жүзеге асырылады. Бұл жыл сайын өнеркәсіп саласының дамуын білдірсе керек. Үмбетәлі Меймеш, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.